Бұдан бұрын хабарлағанымыздай, Қарағанды қаласында бақ өкілдері арасында республикалық чемпионат өткізілді. Жылма-жыл өткізіліп, дәстүрге айналған спорттық сайысқа біздің өңірдің де құрама командасы қатысып, елге жүлдемен оралды. Бүгін оларды теміржол вокзалында арна тілшілері қарсы алып, сәтті сапарлармен құттықтады. Бақ өкілдері арасында жыл сайын ұйымдастырылатын спорттық жарыс биыл Қарағанды қаласында өткізілді. Спорттың бес түрінен болған чемпионатқа біздің облыстың журналистерінен құрылған команда қатысып, кейбір түрлерінен жүлдеге ие болды. Атап айтқанда бильярдтан Азамат Айсағалиев, Мәрлен Хилымханов және Сергей Улановтар командалық есепте жүлделі екінші орынды еншіледі. Үстел теннисінен Ақжайық арнасының бас инженері Айса Марат үшінші орынды жеңіп алса, Қазақ күресінен Тасқал аудандық газетінің редакторы Тимур Тоқманбетов қола жүлдені місе тұтты. Жалпы сапар сәтті болғанымен әттеген ай кездескен әріптестерімізді қынжылтқан. Спартакиадаға 5 облыстың өкілдері қатысты. Шағын футбол, волейбол, үстел теннисі, футбол, күрестен бақ сынады. Жалпы енді бір айта кететін нәрсе, жылдан жылға Спартакиадаға ұласып кеткен нәрсе, бұл нау кейбір командалардың шеттен ойыншы шақырып, яғни журналист емес адамдарды әкелуі болды. Бұл бірқатар командаларда кездесті. Жалпы сапар сәтті болды.